Халықаралық конференцияда өңірімізде фармациялық кластерді дамыту жайы сөз болды. Өсімдіктерден жаңа дәрі-дәрмек жасаған ғалымдар оны синтездеудің жолдарын көрсетті. Енді медикаментті қолданысқа енгізу үшін қаламыздағы химфарм зауытымен келіссөздер жүргізілуде. Басты мәселе препараттан туындайтын аллергиялық реакцияларды барынша азайту. Ол үшін қосымша микроцеллақ және талик кристалды затын қосу арқылы адам ағзасына тітіркендіргіш әсерді төмендетуге болады. Біз өз кадрлерімізді өзіміз дайындап жатырмыз. Өйткені өзімізге өзіміз дайындамаса қазір барлық медицина институттарында инициатива дейді, новизна дейді, новая терминология кіріп атыр. А бірақ соның ішінде біз 6 мединститут болса, медицинская академия болса, біздің фармация қазір бірінші орынға шығып отыр барлық жағынан. Айта кетейік, соңғы 30 жылда жағымсыз аллергиялық реакциялардан туындайтын аурулар саны 2 есеге өскен. Фармацевттер бұл импорттық препараттардың әсерінен туындап жатқандығын айтады. Ал отандық дәрілердің науқасқа тигізер пайдасының көп екендігін ғалымдар ғылыми түрде дәлелдеп отыр. Біздің академиямыздың қабырғасында фармациялық кластер құрылып отыр. Ол деген нәрсеңіз біздің оңтүстік Қазақстанда өсіп өнетін шөптерді тексеріп, оның картасын жасап, одан кейін олардан дәрі-дәрмекті синтездеп, бүгінгі практикаға енгізіп, отандық фармацияны дамытуды алға қойып отырмыз. Жалпы ағзадағы аллергиялық реакциялардың дамуы иммундық жүйенің қатысуымен жүреді. Ағзаға түскен бөгде заттардың ақуыздары табиғи болған жағдайда антигендік қасиетке ие болады. Енді ғалымдар осы бағытта аллергиялық әсері жоқ шөп дәрілердің жаңа үлгілерін шығаруды жоспарлап отыр. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, әрбір адам өмірінде бір рет болсын дәрілік заттардан туындайтын аллергиялық реакцияларға ұшырап жатады. Сондықтан да фармацевттер отандық дәрі-дәрмек өндірудің маңыздылығын жақсы түсінеді. Осы бағытта ілкімді істерді қолға алып, фармациялық кластерді дамыту үшін нақты жоспарлар әзірлеп отыр. Олардың атқарып отқан жұмыстары алдағы 2 жылда өз жемісін береді деген ниеттеміз. Саттар Есімбеков, Ерлан Тұралиев, Олжас Байтуов, Қазақстан Шымкент телеарнасы.